еліміздегі ең жоғары зейнетақы көлем айтылды бірінші желтоқсандағы жағдайға сай ол 700 жүз тенгеден теңгеден асады екен алайда мұндай төлемді қанша адамның алатыны белгісіз ал зенетақ қорында қазір 14 триллион 400 миллиард теңге бар қор қызметкерлерінің хабарлауынша жинақ жыл басынан бері он процентке артып 1 триллион 300 миллиард теңгемен толыққан ал жинақты мерзімнен бұрын алуға қатысты бір триллион теңгенің өтініші мақұлданған басым бөлігі қаржыны тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін сұраған